Бұл көрсеткіш маусым айының басында 1200-ден бүгінгі күнге 600-ге дейін төменде. Карантин кезінде қабылданған кешенді шаралар жедел жәрдем станциясына жүктемесін едәуір жеңілдетті. Шілде айының басынан бастап, облыс орталығында жедел жәрдем станциясына қоңыраулар саны 3 есе азайған. Оның ішінде коронавирус инфекциясы бойынша тәулігіне шамамен 15% шақырту түседі. Жалпы айтқанда 35-40%-ға төмендеп отыр. Жалпы республика бойынша да біздің өңірде де осындай төмендеу бар. Сонымен қатар дәрігерлер жүктемесін азайтуға жас мамандар тартылған. Бүгінде жедел жәрдем станциясы тағы 40 медицина қызметкерімен толыпты. 42-ке дейін мұнда су жаңа 37 реанимобиль алынатын болады. К нам пришли около 40. Жас мамандармен әңгімелесу шарасы өтті. Олар жұмыс барысында төселіп келеді. Өздеріне артылған жауапкершілік жүгінің ауыр екенін сезінуде. Әсіресе енді ғана пандемиямен күресу нәтижесін бере бастады. Біздің қызметкерлерден 40-қа жуық маман осы дерттің жеңіл түрімен ауырып айығып шықты. Олардың бірқатары қазір шипажайларда. Бүгін облыста барлығы 80 адам COVID-19 инфекциясын жұқтырса, 72 адам аурудан айығып шыққан. Айнұр Төлеуғалиқызы, Манарбек Кушалиев, Александр Грабарев, ТДК ақпарат телеарнасы.